Ассаламу алейкум, қымбат көрермен, ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат, студияда Асылбек Данияр және сурдо аудармашы әріптесім Шырын Жанғабыл. Мемлекет басшысы Қармет компаниясындағы жағдайды ерекше бақылауға алу қажет екенін айтты. Ақордада президент қабылдауында Қарағанды облысының әкімі болды. Ермағанбет Бөлекбаев жаңа инвестордың өндірісті тұрақтандыру және оның көлемін арттыру бағытында қабылдап жатқан шаралары, сондай-ақ компания жұмысшыларының еңбек қауіпсіздігін қамтамасыз ету жоспары жөнінде мәлімет берді. Бұдан бөлек облыста атқарылып жатқан жұмыстар баяндалды. Былтырғы 11 айдың ішінде өңірдегі кәсіпкерлік өнімнің көлемі 3,1 триллион теңгені құраған. Биыл жалпы шағын және орта бизнестің үлесін 19%-дан 25%-ға артыру жоспарланып отыр. Ауылдық жерлерде 92 денсаулық сақтау нысанының құрылысы басталған, жайлы мектеп жобасы аясында 10 мектеп пайдалануға берілмек. Өткен жылы 11 ірі инвестициялық жобалар іске қосылып, 2,5-нан астам тұрақты жұмыс орны ашылды. Сонымен қатар жылыту маусым бойынша баяндадым. Жеке Қармет компаниясының жаңа инвесторын атқарып жатқан жұмыстары бойынша компанияның алдағы қойған жоспарлар туралы баяндап бердім. Осы және басқа бағыттар бойынша мемлекет басшысы нақты тапсырмалар берді. Қайрат Сатыбалдының мемлекетке қайтарған қаражат көлемі 650 миллиард теңгеге жетті. Бұл туралы жемқорлыққа қарсы күрес комитетінің арнайы өкілі хабарлады. Арман Тілеукеновтің айтуынша, қазір қылмыстық жолмен алынған ақшаны және өзге де мүлікті заңдастыру бабы бойынша тергеу аяқталып, іс сотқа жіберілген. Тергеу мәліметтеріне сәйкес, қылмыстық жолмен келген ақшаға Қайрат Сатыбалды шетелден түрлі мүлік алған. Қаражат қазақстандық және шетел банктеріне салынған, ал салық төлеуден жалтару фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеу әлі жалғасып жатыр. Көкшетауда бюджет қаржысын жымқырған үшін айыпты деп танылғандарға қатысты апелляциялық сот шешімі шықты. 8 және 7,5 жылға бас бостандығынан айырылған құрылыс басқармасы басшысының бұрынғы орынбасары мен серіктестік құрылтайшысының шағымы қанағаттандырылған жоқ. Бірақ олардың туыстары сот үкімімен келіспейді. Айтуларынша, істі қарау кезінде кейбір дәйектер толық зерттелмеген. Айта кетейік, сотталушылар осыдан бір жыл бұрын Щучинск қаласындағы көп пәтерлі тұрғын үйдің құрылыс жұмыстарына бөлінген 50 миллион теңгені талан-таражға салғандар үшін сотталған, яғни жүзінде орындалмаған жұмыстарды аяқталды деп құжаттарға қол қойған. Ал 7 жылға бас бостандығынан айырылған техникалық қадағалау инженерінің ісі қайта қаралып, апелляциялық сот шешімімен жазасын өтеу мерзімі 2 жылға дейін қысқартылды. Біз сотқа өтінішпен қоса дәйек бола алатын видеоматериалдарды бергенбіз, бірақ ол толық қарастырылған жоқ. Сондықтан бұл шешіммен келіспейміз. Алдағы уақытта істі қайта қарау үшін арыз береміз. Жоғарғы сотқа барамыз. Анасын іздеген бельгиялық Жәнібекке қатысты Қазақ радиосының Бармысың бауырым хабарының редакциясы жаңа дерекпен бөлісті. Жәнібектің Қазақстандағы заңды өкілі ретінде редакция оның туған жері Арқалыққа барып тың деректерді іздеді. Қымбат досшаның сапардың басты мақсаты орындалды дейді. Шымшытырман, бұл іске қатысты қылмыстық іс қозғалған, Жәнібектің анасы болу мүмкін деген күдікке 10 шақты әйел ілігіп отыр. Алайда қылмыстық іс ертеліп аяқталмайынша өзге ақпараттарды жариялауға құқығымыз жоқ дейді. Маңғыстауда қызылша жұқтырғандардың саны республикалық көрсеткіштен асып кетті. Қазір аймақта 380-нен астам науқас бар. Бұл ел бойынша орташа көрсеткіштен 2,5%-ға жоғары. Облыста 4 бала жансақтау бөлімінде жатыр. Бүлдіршіндердің дерті асқынған. Дәрігерлер оларға қажетті медициналық көмекті көрсетіп жатыр. Тағы 100-ден астам адам ауруханаларда емделуде. Көпшілігі бала. Сондай-ақ 3 жүкті әйел бар. Ал одан бөлек 300-ге жуық тұрғын үйде ем қабылдауда. Денсаулық сақтау басқармасының мәлімет сүйенсек, аймақта инфекция ошағы пайда болған жағдайда вакцина қоры жеткілікті. Шымкентте соңғы күндері халыққа қызмет көрсету орталықтары тұрғындардың сұранысына сай қызмет ете алмай жатыр. Ғимарат іші адамдарға лық толы. Кезек көп. Әмірхан ақсақал тапжылмай 3 сағаттан бері кезек күтіп отыр. Олының қайтыс болғанын растайтын анықтама алу үшін келген қарияның денсаулығы дімкәс. Өзі екінші топтағы мүгедек. Тым болмаса, мүмкіндігі шектеулі азаматтарды кезексіз қабылдаса дейді ол. 3 сағат болды отырғанымыз. Жаңғыз стол қабылдайды. Сол болды ма? Ауырып отырмыз. Столды бір үш жерден қабылдайтын болса, инвалидтер көп отыруға болмайды ғой. Денсаулық жоқ.
Асмамын, апасым қысып отырып тұмайды. Бізде келен тез-тез қызса болады ғой, ауа жоқ мына жерде. Бұл жерге келеміз деп үйге барып ауырымыз. Соңғы күндері халық нөпірінің бұлай көп жиналуын орталықтағылар жаңа жылдағы демалыс күндерімен байланыстырды. Оның үстіне орталық базадағы техникалық ақауға байланысты азаматтардың сұраныстарын дер кезінде орындау мүмкін болмаған. Халыққа қызмет көрсету орталығы мемлекеттік қызмет көрсетуге байланысты 700-ден астам өтініш қабылдады. Еліміз бойынша Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің жүйесінде техникалық ақаулар орын алды. СМС хабарламалар уақытылы келмеді. Сол себепті жылдам қызмет көрсету мүмкін болмады. Мұндар қазіргі уақытта қызмет көрсету орталықтары қалыпты жұмыс істеп тұрғанын жеткізді. Шетелден де бірер ақпар, Ұлыбритания билігі салттан жалтарушыларды қадағалаудың жаңа түрін енгізді. Биылдан бастап цифрлық платформалар онлайн саудамен айналысатындар, немесе пәтерін жалға беретіндер туралы ақпаратты салық органдарына хабарлап отырулары тиіс. Тұманды Альбиондағы меншікті тілшіміз Марина Бекенова тақырыпты жалғастырады. Ника Юсай сөмкелерді алып сатумен айналысады. Ескі болса да дизайнерлік дорбаларға деген сұраныс өте жоғары. Тауарын әлеуметтік желілер арқылы жарнамалап онлайн саудалайды. Бұдан былай жылына 1000 фунттан артық табыс табатын болсам, салық төлеуім керек екен. Әйтпесе айыппұлға ілігемін. Алып сатарлар, такси жеткізіп беру қызметін көрсететіндер, фрилансерлер, пәтерін жалға беретіндер бәрі-бәрі салық органдарының назарында болады. Кәсіпкерлер туралы онлайн платформалар ақпарат беріп отыруға міндетті. Салық төлеушілер заңды бұзса жіті тексеріледі, тіпті қылмыстық қудалауға ұшырауы мүмкін. Мұндай өзгерістерге әлемдік экономикадағы жағдайлар себеп. Соңғы уақытта үйден жұмыс істеп табыс табатындар, бірақ салықтан жалтаратындар көбейген. Марина Бекенова, Қазақстан ұлттық арнасы, Ұлыбритания. Ауа райының қолайсыздығына байланысты еліміздің 7 облысында республикалық маңызы бар автожолдардың 9 учаскесінде жабылды. Жалпы синоптиктер алдағы күндері ел аумағында күн райы күрт суытатынын ескертіп, үскірік аяз бен қарлы боран болады деп болжам жасауда. Елордада боран соғып тұр, түскі ауысымдағы бастауыш сыныптағы қашықтан оқып жатыр. Бүгін Қызылорда облысында Жосалы кентінен Ақтөбе облысының Ырғыз ауданына дейін Самара-Ташкент автожолы жабылды. Себебі қар аралас жаңбыр жауып, соңы көктайғаққа ұласты. Жолда жүру қауіп туғызғандықтан таңертеңгі сағат 10-нан бастап барлық көліктердің қозғалысына шектеу қойылып отыр. Ал Астана-Петропавл бағытымен жолға шыққан 16 ресей азаматы эвакуацияланды. Олардың арасында 6 жасар бала да бар. Батып тұрған көлікті патрульдік полиция қызметкерлері байқап қалған. Жолаушылар Біржансал ауданында орналасқан жылыту пунктіне жеткізілді. Ал Павлодарда қарлы боран бет қаратпай тұр. Сол себепті қала мектептерінде 1-9 сынып аралығындағы оқушылар қашықтан оқуға көшті. Сондай ақ қатты желден электр желілері зақымданып, Усолка, Зеленстрой, Дачный мөлтек аудандары жарықсыз қалған болатын. Бір сағат көлемінде электр қуаты қайта қосылды. Қазір шаһардың коммуналдық қызметтері күшейтілген режимде жұмыс істеп жатыр. Абай облысында ауа райының қолайсыздығына байланысты Көкпекті, Жарма, Үржар ауданы мен Курчатов қаласындағы мектептер 2-ші ауысымда қашықтан оқу форматына көшірілді. Түркістан облысындағы Көлдірмен Сырдария өзенінде аққулар келді. Сырдария Түркістан өңірлік табиғи паркі, Ащыкөл көлінде аққулар. Қанаттыларды Сырдария Түркістан өңірлік паркінің қызметкерлері байқап, ұялы телефондарына түсіріп алған. Мамандар күн суытқанда жететін жыл құстарын еліміздің солтүстік өңірлерімен Ресейден ұшып келгенін айтады. Себебі оңтүстіктегі өзен көлдердің бетіне мұз қатпайды. Азық қоры жеткілікті болады. Сұлулық символы болған қанаттылар ерте көктемде наурыз айында қайта ұшып кетеді. Оңтүстікте биылғы қыстың жылы болуына байланысты сондай-ақ бәйшешек гүл деп жатыр. Көктемнің жаршысы саналатын қыр гүлінің қаңтардың алғашқы 10 күндігінде бой көрсетуі ерекше құбылыс. Демалыс күндері өңірде ауа температурасы плюс 14 градусқа дейін көтерілген. Талдықорғанда мемлекет қаржысын жымқырғандардан өндірілген қаражатқа салынған жайлы мектеп пайдалануға берілді. Бұл Жетісу облысында осы бағытта салынатын білім шаңырақтарының алғашқысы. 1200 оқушыға арналған мектеп құрылысы мен материалдық техникалық жабдықтауына 3,2 миллиард теңге жұмсалды. Мекемеде үлкен мәжіліс залы, 400 орындық асхана, бірнеше шеберхана және мультимедиалық сыныптар бар. Әзірге 660 бала
қабылданды. Жалпы облыста жайлы мектеп бағдарламасымен жеті білім шаңырағының құрылысы басталды. Оның үшеуі Талдықорған қаласында. Қуанышымызда шек жоқ, қатты қуанып жатырмыз. Үш баламды осы мектепке келеді. 9 сыныпта, 7 сыныпта, 2 сыныпта. Білімдері жақсы болсын, мықты-мықты шәкірттер шықсын, білімді балалар шықсын. Ұстаздарға бас иеміз осы мектептің. Бүгін Алматының Әуезов ауданында жастарға арналған комьюнити орталық ашылды. Онда жастар тегін білім алып, мәдени шараларға қатысады. Сондай-ақ оларға білікті психологиялық және заңгерлік қолдау мен қаржылық сауаттылық бойынша кеңестер беріледі. Тіпті жұмысқа орналасуға көмек көрсетіледі. Осы айдың соңына дейін барлық ауданда осындай орталық жұмысқа кіріседі. 8 комьюнити орталық жылына 800 мыңнан астам жасқа қызмет көрсетеді деп жоспарланып отыр. Былтыр біз жаңағы оқыту курстарын жоғары оқу орындарының, колледждардың және компаниялардың базасында өткізген болатынбыз. Енді осы жылдан бастап бізде жаңағы аудандарда ашылып жатқан комьюнити орталықтардың базасында өткізуге мүмкіншілік бар. Комьюнити орталықта барлығы қарастырылған, жаңағы зоналары өте сондай универсальны, адаптивны деп айтсақ болады. Әр курсқа, әр жаңағы бағытқа қатысты біз өзіміздің оқу процесімізді ешбір кедергісіз жаңағы жүргізе аламыз. Осы қатқа ең келіп түскен жаңалық легі осындай болатын. Ақпараттың қорытынды шығарылымы сағат 20:00-де. Алда ауа райы мәліметі эфирде. Амандықпен жүздескенше. Армыстар, құрметті көрермен, студияда Аяжан Баубекқызы назарларыңызға 11-ші қаңтар бейсенбіге арналған ауа райы мәліметін ұсынамын. Солтүстік өңірдің басым бөлігінде күн құбылмалы, сынапанасы Петропавл мен Қостанайда түнде минус 26-27, күндіз 20-22 градус суық. Ауа температурасы Көкшетау мен Павлодарда түнде минус 23-17 градусты көрсетеді, күндіз Көкшетауда минус 18 градус, Павлодарда 0-7 градус төмен. Орталыққа тоқталсақ, термометр бағаны Қарағанды мен Жезқазғанда күндіз минус 9-10 градус, түнде минус 16-14 градус суық. Шығысқа қарай ойсақ, ауа температурасы Семей мен Өскеменде күндіз 6-4 градус жылы, түнде 4-8 градус суық. Батыстың басым бөлігінде қар жауады, сынапанасы Оралда күндіз минус 16, түнде минус 28 градус. Термометр бағаны Атырау мен Ақтөбеде түнде минус 18-26 градусқа дейін көтеріледі, күндіз Атырауда минус 8, Ақтөбеде 20 градусқа дейін көтеріледі. Ақтауда күндіз 3 градус жылы, түнде 1 градус суық. Оңтүстіктің басым бөлігінде қар жауады, ауа температурасы Талдықорған мен Қонаевта түнде 0-2 градус жылы, күндіз 7 градус жылы. Термометр бағаны Түркістанда күндіз плюс 4, түнде 0, Қызылордада күндіз 2 градус төмен, түнде 7 градус суық. Таразда күндіз плюс 9 градусқа дейін көтеріледі, түнде 2 градус жылы. Қызылорда облысында көктайғақ бұрқасын, жел оңтүстік батыстан соғады, екпіні секундына 15-20 метр болады, ал облыстың орталығында желдің жылдамдығы секундына 23-28 метрге дейін жетеді. Сондықтан сақ болыңыздар, алыс жолға шықпауға кеңес береміз. Мегаполистерге тоқталсақ, Шымкент пен Алматыда қар жауы ықтимал, сынап бағанасы. Шымкентте күндізде түнде де 2 градус жылы, Алматыда күндіз 7 градус жылы, түнде 1 градус. Шымкентте желдің екпіні кей уақытта секундына 25 метрге дейін жетеді. Жолаушыларға абай болыңыздар деп ескертеміз. Елордамызда қар жауат, күндіз минус 13, түнде 19 градус суық. Назарларыңызға рахмет, құбылмалы ауа райында абай болыңыздар.